армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде апта сараптамалық ақпараттық бағдарламасы, студияда Аялым Сансызбаева. Бүгін көретіндеріңіз. Ұлттық құрылтай, ұлт мұраты. Президент қатысуымен Түркістанда ұлттық құрылтай өтті. 23 маусым мемлекеттік қызметкерлер күні. Мерекеге орай сала мамандары құрметке бөленді. Дәл осы күні Қазақстан полициясы күні. Талдықорғанда халық қаһарманына ескерткіш тақта ашылды. Аптада мектеп түлектері аттестат алды. Алтынұя мектептерімен қоштасты. Тілшілігім, тіршілігім. Бақ өкілдерінің кәсіби мерекесіне орай сала мамандарын облыс әкімі құттықтады. Сарқан ауданында дала күн өтті. Шараға республиканың түкпір-түкпірінен ғылыми зерттеу институттарының өкілдері келді. Құрылтай қоғамыны президент жанынан құрылған ұлттық құрылтайдың екінші отырысы бұл Түркістан қаласында ұйымдастырылды. Екі күн бойы қоғамдағы өзекті мәселелерді қоғам қайраткерлері, парламент депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері, бақ өкілдері мен сарапшылар өзіндік ұсыныстарын жеткізді. Әділетті Қазақстан, адал азамат бұл ұлттық құрылтайға арқау болған тақырып. Әділеттің ақ туын көтерген жаңа Қазақстанның талап тілегі мен арман мұраты осы болмақ. Биылғы құрылтайдың мазмұны ауқымды, сипаты өзгеше. Құрылтай мүшелері жиынға қатысушылар өзара пікір алмасып, ұсыныстарын ортаға салды. Тың бастамалар көтеріліп, жаңаша ойлар айтылды. Президент құрылтайды әйгілі Марал Ишанның Кенесары ханға сыйлаған Құран кітап табылып елге қайтарылғанын айтқан болатын. Ал Марал Ишанның ұрпағы Жетісу облысында жүр. Бүгінде ел аралап емшілікпен айналысады. Қасиетті кітап екі ғасыр бойы қолдан қолға өтіп ақыры шетелге шығарылған. Ұрпағы елге қайтарылғанын естіп қуанып отыр. Бауыржан Нұржанов қазақ халқына әйгілі Марал Ишаны екі ғасырдан кейін туған ұрпағы, Қызылорда облысы, Қармақшы ауданының тумасы. Бүгінде халық медицинасын насихаттайды. Негізгі мамандығы да осы саламен байланысты. 2007 жылдан бері қос мамандықты қатар алып келеді. Бойына біткен емшілік қасиетін бабадан қалған мұра деп біледі. Марал Ишаннан тараған ұрпақтар үшін, Қазақстан үшін, қаным қазақ деген мұсылман бауырлар үшін ақ түйенің қарны жарылған. Мына екі бірдей біздің бабамыздың құрбан балғасы Марал Ишанның және де Кенесары ханның бірін-біріне сыйлаған құрандары және де өздерінің жеке мөрлері арқылы басылған құрандар келіп Қазақстанға мәресәре халықаралық Сократ сыйлығының лауреатын алып, онан кейін нөмір бірінші әлем емші деген атақ алған кездерім осы атаның әруағының атаның жаңа қолдап қоштағанның арқасы деп есептеймін. Марал Ишан Құрманұлы 1769 жылы Нұрымбет ауылы қазіргі солтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Батыс Сібірдің бас имамы болған. 1807 жылы патшаға қарсы күресті ұйымдастырған. Көтерілісте жеңіліс тапқан соң Қызылорда облысы Қармақшы ауданына қоныс аударады. Дерек көздеріне сүйенсек, Марал Ишанның көріпкелдігі болыпты. Кейбір оқиғаларды алдын ала болжап айтып отырған. Ол кісінің сондай өзінде көріп келді қасиеті, адам емдейтін қасиеті, және ден тегін адам таз болмайды ғой қарасаңыз. Кенесарының үзеңгілес досы болуының өзде үлкен құрмет деп есептеймін. Біз енді бала күнімізде Совет үкіметінің уақытында ондай туралы айтуға, бізге тіпті ойлауға тыйым салынған болатын. Бірақ енді біздің көріп өскеніміз сол ишандардың елі осы әулие әмбелеріменен тығыз байланыста болдық десек, ешқандай не артық айтпаған болар едік. Қасиетті кітапта Марал Ишан мен Кенесары ханның мөрі таңбаланған. Құнды жәдігерді белгілі ғалымдар мұқият зерттеуден өткізіп, сараптама жасады. Аталмыш Құран жанашыр азаматтар мен меценаттардың көмегімен елге қайтарылды. Ресми деректерге сүйенсек, Марал Ишан Кенесары ханның үзеңгілес серігі болған. Қаз болған әрбір жәдігерді қадірлеп сақтай білуіміз керек. Осы Құранды жақында Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасына табыс етеміз. Өйткені бұл бүкіл елге ортақ қазына. Құнды мұраның барша халқымыз үшін қастерлі орында тұрған абзал. Сондықтан Құранды қалпына келтіріп, Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне қойған жөн деп санаймын. Кезінде Тай қазанның елге оралуын жұрт жақсы ырымға балаған еді. Көп ұзамай
Қазақстан тәуелсіз мемлекет болды. Ел үшін құнды саналатын рухани мұра Қазақстан Республикасының діни басқармасына табысталады. Себебі барша елге ортақ жәдігер қалпына келтірілуі тиіс. Сондықтан Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде орналастырылады. Камила Тыныштай, Қайрат Қасырғанов, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысының әкімі мемлекеттік қызметшілермен кездесіп, дәріс оқыды. Шара мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттіктің облыстық департаментінің ұйымдастыруымен жүзеге асып отыр. Бұл Бейбіт Исабаевтың жас мемлекеттік қызметшілермен алғашқы кездесуі, жиында президенттің ұлттық құрылтайда айтқан әділетті қоғам, адал азамат жайлы ұсыныстары да кеңінен түсіндірілді. Жарқын Нұрланұлы толықтырады. Еркін форматта Бейбіт Исабаев өзінің көп жылдық тәжірибесімен бөлісіп, жас мемлекеттік қызметшілерге кеңес берді. Айтуынша, мемлекеттік қызметшіге жүктелетін басты міндет адалдық, әділдік, ашықтық және жауапкершілік. Осы принциптерді ұстанған маман ғана халыққа қалтқысыз қызмет етпек. Сондай азаматтардың конституциялық құқықтарын сақтау, елдің сенім үдесінен шығу да үлгілі мемлекеттік қызметшіге тән болуы керек. Ол үшін қызметкер өзіне байыппен қарап дұрыс шешім қабылдай білгені маңызды. Біліктілігі, тәжірибесі, білімі үшеуі бір категория, бір кіреді. Ең үлкен нәрсесі дәл қазіргі уақытта ең қажеті бұл жауапкершіліктен қорықпау. Мойнына жауапкершілікті алып, мына жұмысты мен істейм, осыдан бірдеңе шығарам, дұрыс болмаса мен жауап беремін дейтін адам болу керек. Шындықты бетке айтып, әдемі, жақсы, қисынды ой айтқан мен полемизировать еткен адамды есіме сақтап қаламын. Дәріске қатысушыларға президентіміздің ұлттық құрылтайда айтқан адал азамат тұжырымы да түсіндірілді. Бейбіт Өксікбайұлының айтуынша, мемлекеттік қызметтегі адалдық азаматтардың атқаратын қызметіне ел мен жұрт алдындағы міндетіне қатысты өлшенбек. Президент айтады, арлы адам әділетсіздік жасамайды. Әділетті басшы болатын болса, қоғамда жемқорлыққа жол берілмейді. Ел мүддесіне сай әділ шешім қабылданады. Оксайттың әділетті Қазақстанды адал адамдар, адал басшылар, адал мемлекеттік қызметкерлер ғана құрады. Мемлекеттік қызметкерлердің басшылығында отыратын адамдарға екі қасиет керек. Біріншісі профессионализм, жұмысын жақсы біліп, екіншісі отаншылдық. Осы елге қызмет етем, адал жұмыс істеймін, пайдамды келтірем деген өзінің ниеті болу керек, жауапкершілік болу керек. Сондықтан әр жерде ауылдың әкімінен бастап, ауданның әкімі, облыстың әкімі, орынбасарларының бәрі өзінің саласында жауапкершілікті мойнына алу керек. Негізгі нәрсе елге адал, принципті таза қызмет етіп, көпшіліктің алғысын алсаңыздар, соның беделін жинасаңыздар, сол дұрыс болады. Меніңше, президенттің айтып отырған адал азамат деп отырған формуласы осы секілді. Қазіргі қоғам мемлекеттік органдарға жоғары талап қояды. Халықтың сұранысын қанағаттандырып, еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы үшін мемлекеттік қызметтегі адами капиталды дамытуға жет. Яғни, мемлекеттік қызметкердің моральдық жауапкершілігі мен отансүйгіштігі маңызды деді облыс басшысы. Тыңдаушылар тарапынан сұрақта көп болды. Дені әлеуметтік мәселелерді шешу, жобалық басқару, кадрлық дайындық төңірегінде өрбіді. Облыс әкіміне блогерлық сала бойынша сұрақ қойдым. Ол кісіне толыққанды жауабын алдым. Облыс әкімінің бізде көптеген проблемалар бар. Жаңа блогерлік сала бойынша кейде ол кісілер дәлелсіз, дәйексіз жаңағы әлеуметтік желіге шығарып жүреді. Кім бұл бойынша қазіргі таңда мәжілісте бұл законопроект қарастырылып жатыр деп айтты. Айта кетейік, бұл жиын мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалында өтті. Оған 60-тан аса қызметкер қатысты. Бүгінгі жиыннан әсерленіп қайтқан жастар алдағы уақытта да облыс басшысы мен бас қосулар өткізуге ниетті. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Жүнгенже, Қайрат Қасырғанов, Жетісу телеарнасы. Адалдық, кәсібилік, құзыреттілік, ашықтық – мемлекеттік қызметшілердің негізгі қағидаттары. Басты мақсаты – азаматтардың ел ауқатын арттыру. Президент те құттықтады. Жаңа Қазақстан құру үстінде ерекше міндет жүктелгенін еске салды. Ел үмітін ақтайтындарына сенім білдірді. Мерекеге орай сала мамандары құрметке бөленді. Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев мемлекеттік қызметкерлердің басын қосты. Бірқатарына арнайы төсбелгі тағып, алғыс хат табыстады.
Сонымен қатар жиында мемлекетті қызметке алғаш рет тағайындалып отырған жас мамандар салтанатты түрде ант қабылдады. Мемлекетті қызмет халықтың сенімін ақтау, ұлтымыздың абыройын асыру жолындағы жауапты қызмет. Бұл мерекенің басты мақсаты мемлекетті қызметшілердің қоғамдағы мәртебесін көтеру, абыройын арттыру. Айта кетейік, 2003 жылдың наурызында Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 23 маусымда мемлекеттік қызмет күні деп жариялаған. Содан бері бұл күн дәстүрлі түрде аталып келеді. Жалпы Жетісу облысында 3500 мемлекеттік қызметші еңбек етеді. Шын мәнісінде мемлекеттік қызметшілер күні мен де өз атымнан құттықтаймын. Құтты болсын, еңбектеріңіз табысты, жемісті, істеріңіз оң қаласын. Күнде біздің облысымызда 3500 мемлекеттік қызметші бар екен. Олардың ішінде әйелдердің үлесі 51% құрайды, жастардың үлесі 34%-дан астам. Мен ылғи айтам, халықтың сенімі бұл үлкен ұлы күш. Сол сенімге лайық болу, ол біз үшін абырой, бір жағынан сын. Ал абыройды ешкімнен сұрап та, сатып та біз ала алмайтынымызды жақсы білеміз. Оған тек қана жеке басының үлгісі менен адал, таза қызмет етсең, сол қызметіңмен ғана қол жеткізе аласың. Мемлекеттік қызметкерлердің күнімен барлықтарын қызметкерлерімізді құттықтаймын. Енді бүгін осындай керемет жақсы күн. Біздің мемлекеттік қызметкерлердің істеп жүрген еңбегін бағалайтын сондай жақсы күн мен сондай мерекемен құттықтап, барлықтарыңызға жұмыста табыс тілеймін. Тек қана алға біздің осы Қазақстанымыз өркендей берсін деп адал еңбек істеуге соны тілеймін. Жалпы қазіргі таңда республика бойынша 90 мың мемлекеттік қызметші жұмыс істейді. Оның 4152-сі Алматы облысының мемлекеттік органдарында аянбай еңбек етіп жатыр. Жиында мерейлер артып, марапат биігінен 11 адам көрінді. Ел саясатын жүзеге асырып, мемлекет басшысының тапсырмаларын сапалы орындап, ұлттық жобалар мен мемлекеттік бағдарламалардың облыс, аудан, қалаберді, ауылдарда жемісті іске асуына тер төгіп жүр. Кәсіби мейрам күні саладағыларды өңір басшысының атынан орынбасары Нұржан Құдайбергенов құттықтады. Барша мемлекеттік қызметшілерді төл мерекесімен облыс әкімі Марат Елеусізұлы атынан құттықтаймын. Кәсіби мерекелеріңізбен құттықтай отырып, сіздердің ел игілігі жолындағы қызметтеріңізге адалдық, отбасыларыңызға амандық, береке бірлік, елімізге тыныштық тілеймін. Отанымыз Қазақстан Республикасының өсіп өркендеуі жолындағы қызметтеріңіз абыройлы болсын. Туған жердің дамуына аянбай еңбек етейік. Өздеріңіз білесіздер, жақында ғана Алматы облысы дербес облыс болып, жеке бөлініп көшіп келуіне бір жыл болды. Бір жыл болып, мен сіздерді құттықтаймын. Жаңа айтып отырмын ғой, мемлекет қызметші болу өте абыройлы, бүгінгі күнгі өте үлкен жұмыс. Сіздердің отбасыларыңызға амандық болсын, әрқайсыңызды биіктен көрейін, отбасыларыңызда жақсылық болсын, қуаныш болсын. Жиында мерейі артып, марапат биігінен 11 адам көрінді. Алматы облысы әкімі аппаратының бас инспекторы Альмира Нүсіпбаева, теміржол ауылдық әкімі аппаратының бас маманы Нұржамал Дауылбаева, Балқаш ауданы әкімі аппаратының бөлім меңгерушісі Марат Болатовтар үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісімен марапатталды. Оған қоса тағы 6 адам облыс әкімі Марат Сұлтанғазиевтің атынан құрмет грамоталары мен алғыс хаттарын алды. Сондай-ақ, нәтижелі жұмыс істеген 2 қызметшіге арнайы номинация тағайындалыпты. Жиында мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы Ләззат Бейсеқұлова да сөз алып, құттықтауын жеткізді. Айтуынша, өңірде еңбек етіп жүрген мемлекеттік қызметшілердің 50%-дан көбі әйел адамдар. Олардың орташа жасы 40 болса, орташа еңбек өтілі 11 жыл екен. Сондықтан да кәсіби әрі білікті деген мамандар да агенттік атынан марапаттарға ие болды. Бүгінгі күні мемлекеттік қызметшілердің жұмысы қызығы мен қиындығы бірге жүретін қызметтердің бірі. Дегенімен де осы ел үшін жұмыс жасап жатқан мәртебелі еңбектеріне мен осы өздеріне табыс, толағай табыс тілер едім. Жыдамды болуға, кәсіби маман болуға тілектеспін. Отбасыларына амандық, аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын. Мереке құтты болсын.
Айты кетейік, жиында мемлекеттік қызметке келген екі жас маман ант қабылдады. Ал жалпы жыл басынан бері Алматы облысында 30-дан аса жас маман ант қабылдапты. Алмат Хамид, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Ғаламдық ақпараттық ғасыр және қазақстандық қоғам осы тақырыпты арқау етіп облыс әкімі Бейбіт Исабаев өңір жастарымен кездесті. Жастар арасындағы өзекті мәселелерді ашық талқылады. Әділетті Қазақстан азаматтық қоғам құрудағы түйткілдерге тоқталып, жастар тәрбиесі жөндегі оймен бөлісті. Еркін форматта өткен кездесуде жас буын өңір басшысына сауалдарын қойып, емін жарқын пікір алмасты. Бұл өңір басшысы Бейбіт Исабаевтың жетісулық жастармен алғаш кездесуі. Жүздесуге облыстың әр аудан қаласынан 100-ге жуық белсенді жас келіп қатысты. Облыс әкімі өз сөзін Түркістандағы ұлттық құрылтайда көтерілген мәселелерден бастады. Президент айтқан жаһанданумен ақпараттық дәуірдің балалары мен жастарға тигізер кері ықпалы жаңа сын-қатерлер жағдайындағы ұрпақ тәрбиесінің өңірінде кеңінен әңгіме қозғады. Қазір шын мәнісінде компьютер, смартфон біздің күнделікті өміріміздің айнымас серігі болды. Тіпті оларсыз өмір сүру мүмкін емес сияқты. Себебі бүкіл байланыс барлық ақпарат осы технологиялар арқылы жүзеге асырылады. Бұл әлемдік ақпараттық жаһандаудың үлкен бір сипатын танытып отыр. Расында, әлеуметтік желілерді жастар жиі қолданады, ондағы ақпараттар легі толассыз. Адамның миы бір уақытта соншалық көп ақпаратты өңдеп үлгере алмайды. Соған қарамастан қазіргі жастар әлеу желіге шамадан тыс тәуелді. Өңір басшысының айтуынша бұл қауіпті құбылыс. Жастарымыз қазір әлеуметтік желілерде шамадан тыс отырады. Желі сөз ешқандай әлеуметтік те сіздердің өздеріңізге, семьяңызға, балаларыңызға, ата-аналарыңызға, жолдастарыңызға, істеп отқан бизнесіңізге қажетті мағлұмат информацияны черпать етіп ала алмайсыздар ананың ішінде. Жастардың діни сауаты да маңызды мәселе. Жыл басынан діни сайттар мен парақшаларға тіркеліп, белсенділік танытқан облыстың 18 бен 35 жас аралығындағы 387 адам анықталған. Сондай-ақ кәмелетке толмағандар мен жастардың арасында синтетикалық есірткіні тұтынатын 368 жас есепке алынған. Мұндай теріс қылықтармен күресу тек құқық қорғаушылардың ғана емес, бүкіл қоғамның атсалысатын ортақ міндет екенін облыс басшысы да атап өтті. Бейбіт Өксікбайұлы өз кезегінде әлеуметтік желілер арқылы кибербуллингтің өршіп тұрғанда тілге тиек етті. Цифрлық технологияның көмегімен жас өспірімдердің өз қатарластарын қорқыту, қудалау, жәбірлеу, қорлау сияқты теріс әдеттер көбейген. Оның түбі суицидке әкеп соқтырады. Мәселен, облыста жыл басынан бері 13 өз-өзіне қол жұмсау фактісі орын алған, оны дәріптейтін түрлі ойындар да ғаламторда көп. Бәрі арзан. Табыстап ойын дейді ғой, тек ойнап отып табыстап ойын дейді. Сонымен ол қарыз алады, отылады, біреуден қарыз алады, оны беру үшін тағы біреуден қарыз алады. Сонан кейін семьясына, зарплатасын, жалақысын апармайды. Оның арты толып отыр ғой, үлкен әлеуметтік нәрселерге апарады. Кредитке құмар ойынға бір кіргеннен кейін одан оңайлықпен шыға алмай, кейде мұның соңғы қайғы оқиғаларымен аяқталып жатады. Жасөспірімдерді, жастарды осындай қатерлерден сақтандыруға біз қоғам болып атсалысуымыз керек. Бейбіт Өксікбайұлы жастар тәрбиесін қолға алу мақсатында әдеп тәрбие жөніндегі ментор жобалық кеңсесі өз жұмысын бастайтынын айтты. Оған бюджеттен 266 миллион теңге қарастырылған. Және де меценаттардың демеушілігімен IT технологияға негізделген аймақтық білім беру орталығы ашылады. Бұдан бөлек жастарды үйлестіру кеңесі құрылмақ. Түйткілді мәселелер сол жерде талқыланып, тың бастамаларға қолдау көрсетіледі. Жалпы кездесуде облыс басшысы өңірде жемісті еңбек етіп жүрген жас кәсіпкерлердің де есімдерін ерекше атап өтті. Сол қатарда Панфилов ауданындағы DMI тігін шеберханасының жетекшісі де бар. Ашылғанымызға бір жылдай әлі толмады. Басында ашқан кезде бір адаммен ашқан болатын негізі. Өзіңіз ғой. Одан бізде заказ өте көйіліп кетті де, екі адам, үш адам, бес адамға сіз келген кезде менде бес адам болған. Қазіргі таңда мына сіз келіп кеткелі бір айдай болды ғой деп. Екі ай болды. Содан бері мына 15 адам жұмыс істеп жатыр менде. Одан да бөлек 5 бизнес аштым. Қазір 70 адамға дейін жұмыс істеп қамтып отырмын.
Сондай қайырымдылық және қоғамдық шараларға қатысып жүрген еріктілердің де жұмысын жоғары бағалады. Себебі олар жағдай төмен отбасыларға үй сатып алуға, жоғалған адамдарды іздеуге атсалысып, ем-домдарына қаржы жинауға да көмектесіп жүр. Қарекет 60 семьяға үй алып кетті. Асар Руме, волонтерский организация, лидер КЗ, руководитель Матвей Шредин. Или же Барахат Жақсылық Қажов, руководитель Асем Нұртуған. Как этот жаңағы несе қаракет сияқты Барахат. Керемет көмектеседі. Или же, я вот хорошо запомнил блогера Ирину Смагулову из Каратальского района. В прошлом году она помогла собрать средства аж на покупку 5 или 7 домов. Любо дорого называть имена таких людей. И хочу еще раз поблагодарить. Жалпы облыста жастардың кәсіп ашып, ісін ілгерілетуге бар мүмкіндіктер қарастырылған. Мәселен, жаңа бизнес идеяларды жүзеге асыру үшін 5 миллион теңгеге дейін грант берілуде. Жергілікті бюджеттен бұл мақсатқа 150 миллион теңге бөлінген. Демеу қаржыға ие болғандардың бірі Анель Білялева. Маған кешін сенатор керек, ол жаңағы 800 бен 1300 градус арасында жаңағы қоқыстарды, метанқылықтарды жығат деп қолымызды. И ол жаңағы біздің экологияға ешқандай зияны жоқ болады. Қазіргі кезе мысалы көп жерде шприцта, метанқылықтар яғни шашқыра тұрғы, сондай болмайды. Енді сен баста келесі жылы жалғайтын болсам, тағы да көмектесеміз, тағы қатыс. Бірдеңе шығар енді осыдан аяғына дейін. Тоқтап қалма, көмектесеміз. Өңірде жастарға арналған жетісу жастары жеңілдетілген тұрғын үй бағдарламасы да жүзеге асырылуда. Облыс бюджетінен 900 миллион теңге бөлінді. Осы ретте жастар әкімге өздерін мазалаған сауалдарын қойып, ұсыныс тілектерін жеткізді. Мәселен, жұмыс бабымен аймаққа келген жас мамандарға қызметтік пәтер берілсе дейді. Сондай-ақ мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында жүргізуші куәлігіне сынақ тапсыратын кезде көліктер жетіспейтін көрінеді. Бұл мәселелерді шешуге қатысты облыс басшысы қолдау көрсететінін айтты. Кездесу бас аяғы 2 сағатқа созылды. Емен жарқын пікір алмасу болды. Облыс әкімі өңірді дамытуда жастарды бірлесіп жұмыс істеуге, ел үшін аянбай адал еңбек етуге шақырды. Қағаз жүзіндегі статистиканың өскен проценттері емес, халыққа қолмен ұстап, көзімен көретін өзгерістер керек болады. Соны бірге жасайық сіздермен бірге. Рахмет. Шалқар Нұрмұхамбет, Жаслан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Іле ауданында келер айда 1500 орындық мектеп қолданысқа беріледі. Мұнымен қоса 6000-ға жуық үй кезегінде тұрған тұрғындар үшін 72 пәтерлі 3 тұрғын үй салынып жатыр. Ауданда коттеджді қалашықта бой көтеріп жатыр. Жаңа нысандардың құрылыс барысымен Алматы облысының әкімі аймаққа жұмыс сапарында танысты. Сонымен қатар Марат Сұлтанғазиев өңірдегі кәсіпкерлермен кездесіп, өндіріс орындарының тыныс-тіршілігін көріп қайтты. Алдымен өңір басшысы темір-бетон шпалдары мен газ блоктарын шығарудан еліміздегі жетекші компания фирма Бенд серіктестігіне барды. Нысан 1987 жылы іске қосылған, жылына 800 мың рельс бекіткіштерін шығарады. Кәсіпорын аумағында коммерциялық қызметті кеңейту мақсатында 2 жыл бұрын автоклав КЗ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрылды. Ол газды бетон өндірет. Жылдық қуаттылығы 100 мың шаршы метр. Барлық шикізат сапалы дейді компания басшысы. Нысан толықтай автоматтандырылған. 400 километров пути доступны будет уложено именно на этих скреплениях. За 6 лет работы мы не получили ни одной рекламации, ни одной претензии по данному скреплению. Өнімді өндіру ісі қарқынды, алайда компанияда маман тапшылығы проблемасы бар. Сондықтан оны шешу мақсатында Бент оқыту орталығын ашқан. Мұнда 9 мамандық бойынша 3 айда білікті маман дайындалып, жұмысқа орналастырылады. Студенттерге 200 мың көлемінде шәкіртақы да қарастырылған. Өкінішке қарай бүгінде жұмыспен қамту орталығы арқылы тек 20 маман дайындалыпты. Ал бос орындар саны 100-ге жуық. Бізде 500-дей адам жұмыс істейді. Біз темір бетон шпалдары, автоклавны, газоблоктары және рельсовый скреплениеді істейміз. КТЖ және генеральный подрядчика, ол Интегра Констракшн, темір жол жөнеу және тағы басқалар.
Кәсіпорынмен танысқан Алматы облысының әкімі оның жұмысына сенім білдіріп, тегін оқу мен жұмыспен қамту ісіне ризашылығын білдірді. Бұл тұрғыда әкімдік қолдау білдіретінін де атап өтті. Жалпы Іле ауданы мегаполиске жақын орналасқандықтан халық саны да көп. Мұнда білім ошақтарын салу ісі аса маңызды. Шілде айында Боралдай кентінде 1,5 орындық мектеп қолданысқа берілмек. Нысанға елген Марат Сұлтанғазиев оның сапасына көңілі толатынын атап өтті. Ғимарат дизайны құрылыстың қарқыны заманға сай екенін жеткізді. Білім ошағы 6 блоктан тұрады. Ірі спорт залы, 270 адамға арналған асхана, кітапхана мен медициналық кабинеттер бар. Әрбір оқыту блогында жолаушылар лифті орналасқан. Дома все сдаточные, август месяц завершает все три дома. В сентябре мы уже будем сдавать. Бүгінде Іле ауданында 9 санат бойынша 6000-ға жуық адам үй кезегінде тұр. Қазіргі таңда тұрғындарды баспанамен қамту ісі жолға қойылып отыр. Сондықтан аймақта құрылыс саласы қарқынды. 72 пәтерлі 3 жалға берілетін тұрғын үй салынып жатыр. Нысанға жылу желілері тартылып, құрылыс жоспарға сай уақытылы жүргізіліп жатыр. Мұнымен қоса баспана кезегінде тұрғандар үшін жасыл алма коттеджді қалашығы салынып жатыр. Мұнда инфрақұрылым желілері толықтай тартылған. Сонымен қатар сапары барысында аймақ басшысы жаңадан кірпіш қаланып жатқан мәдениет үйінің құрылысымен танысты. Жоба құны 1,7 миллиард теңге. Оның жетілісінде мұрағат, атрибуттар, жылу пункті, техникалық бөлмесі қарастырылған. Мұнымен қоса ғимаратта кітапхана, 150 орындық үлкен зал болады. Қазіргі таңда мекеменің тек 2 қабаты ғана қаланған. Ветеринарный врач и кладовщик принимают, дают добро, поступают в цех на переработку. И при необходимости, если нужно, поступают в холодильные. Іссапары барысында облыс әкімі жартылай фабрикаттар шығаратын жаңа цех Адамарис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Мұнда тұшпара, манты және тағы да басқа тек табиғи шикізат пен қоспалардан қолмен дайындалатын өнім шығарылмақ. Тауар сертификатталып, халал стандартына сәйкестігі де болады. Марат Сұлтанғазиев озық технологиялардың сапасы мен цехтің тазалығына тоқталып, сапаға баса мән беретінін бағалайтынын жеткізді. Мұндай серіктестіктер өңір аумағында санаулы екенін баса айтты. Сондықтан цех мектептерге түскі ас әзірлеумен айналысуға болатынын тілге тиек етті. 9-й год начинали мы с опорных частей полиуретановых. Даже таких в России не было, мы начинали. А на данный момент все мосты автомобильные используют нашу опорную часть. Вот. Бұл күні полиуретанды бұйымдар өндірісімен айналысатын полимер БК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тыныс-тіршілігі де таныстырылды. Компанияның сауда нарығында жүргеніне ширек ғасыр уақыт болған. Ұлыбритания, Италия және Австралиясында еуропалық өндірушілердің шикізатын пайдаланады. Дайын өнім шығару үшін итальяндық жоғары қуаттылығы бар заманауи машинаны қолданады. Серіктестік ірі мемлекеттік тапсырыстарды орындаумен қатар шағын жеке сұранысты да қанағаттандырып келеді. Наше предприятие организовано в 2015 году. Біздің жобамыздың құны 500 миллион теңге. Жұмыс орнында 20 шақты адам қызмет етеді. 2015 жылы іске қосылдық. Қазірде тапсырыс бар. Полиуретанды бұйымдар 50-ден 130 градус ыстық температураға төзімді. Экспорт бар. Тапсырысқа қарай кез келген материалдарды шығара аламыз. Алматы облысының әкімі Іле ауданының әлеуметтік экономикалық дамуының оң көрсеткіштеріне қуанышын білдірді. Қарқынды өсу көрсеткіштерін одан әрі көтеру үшін жұмысты тоқтатпауды тапсырды. Амина Құдайберген, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Медицина кәсібі мамандықтың асылы. Алматы облысы дәрігерлері төл мерекелерін атап өтті. Салтанатты шараға қатысқан аймақ басшысы Марат Сұлтанғазиев мамандарды кәсіби мейрамымен құттықтап, сала үздіктерін марапаттады. Денсаулық сақтау саласына өлшеусіз үлес қосып, өңір медицинасының дамуына еңбек сіңірген бірқатар азаматқа еңбек ардагері медалі, құрмет грамотасы, алғыс хаттар мен ақшалай сертификаттар табысталды. Айта кетейік, Алматы облысында халық алғысына бөленіп, оларға күні-түні қызмет етіп жүрген 3000-ға жуық дәрігер, 9000-нан аса
орта медицина. Адам жанның арашасы талай жанның дертіне шипа болып, еммен өмір сыйлап жүрген ақхалатты абзал жандар әрдайым құрметке лайық. Алматы облысында халық алғысына бөлініп, оларға күні-түні қызмет етіп жүрген 3000-ға жуық дәрігер, 9000-нан аса орта медицина қызметкері бар. Білімі мен тәжірибесін тұрғындар саулығын қорғауға бағыттаған барша маманға өңір басшысы Марат Сұлтанғазиев алғысын білдіріп, кәсіби мерекелерімен құттықтады. Облыстың медициналық мекемелеріне 2022-2023 жылдар аралығында 96 дәрігер жұмысқа алынған. Қажетті құрал жабдықтармен дәрі-дәрмектердің жеткілікті болуы және дәрігерлердің біліктілігін арқасында індеттің беті қайтып, барлық сала қалпы бүгінгі күнге өмірге оралды. Антына адалдық танытып, күн сайын ерлікке тең іс атқарып жүрген сіздердің әрқайсыларыңыздың құрметке лайықсыздар. Марат Елеусізұлы жыл сайын өңір медицинасын дамытуға айрықша көңіл бөлінетінін атап өтті. Биыл денсаулық сақтау саласын жетілдіруге 9-6 миллиард теңге қаржы қарастырылған. Ғимараттар жаңартылып, материалдық техникалық база нығайтылуда. Мәселен, өткен жылы жаңадан 3 фельдшерлік акушерлік пункт пен 1 медициналық пункт салынып, ел игілігіне берілді. Биыл 6 медициналық мекеме қолданысқа беріледі. Өңірдегі нысандардың 91% қажетті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Өз сөзінде аймақ әкімі осы жылы 4-3 миллиард теңгеге 57 заманауи құрылғы сатып алынғанын жеткізді. Сонымен қатар бар ғұмырын адам емдеуге арнаған алтын қолды ардагер дәрігерлер Леспек Бердібек, Ұлтай Кілтбаева, Гүлнар Мамырбаева, Болат Балакөйшеевтерге көп жылдық қызметі үшін рахметін айтты. Аға буын өкілдерінің еңбегі бүгінде талайға үлгі екенін тілге тиек етті. Бас ауырмай, балтырсыздамайтын жан жоқ. Бәрі жүгініп бізге келеді. Күн демей, түн демей қызмет істейміз. Сондықтан осы отырған сендерге, сендермен бірге істеп жүрген әріптестерге барлығына басым дейіп рахметімді айтамын. Салтанатты шарада 30-ға тарта медицина қызметкеріне құрмет көрсетілді. Марапат төрінен көрінгендерге еңбек ардагері медалі, денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін төсбелгісі мен аймақ басшысының құрмет грамотасы, алғыс хаттары табысталды. Біздің еліміз тыныш болсыншы, аспанымыз ашық болсын, еліміз байып, дамып, өркендей берсінші Қазақстанымыз. Біздің қазақтардың арасында білімді, сапалы білімді жұмыскер адамдар өте көп, профессионалдар. Барлықтарымызға, коллегаларыма жетістік тілеймін. Үздік денсаулық сақтау саласы мамандарына 2 миллион теңгенің сертификаттары табысталды. Қатарында талғарлық маман Баян Бекенов те бар. Ол жедел жәрдем станциясының үздік дәрігері атанып отыр. Оның халыққа алғашқы медициналық көмек көрсетіп, адам жанын арашалап жүргеніне 26 жыл болған. Міне бүгін медицина қызметкерлерінің мейрамына орай облыстық денсаулық сақтау басқармасының атынан осындай марапатқа жетіп отырмыз. Енді бүгін құттықтап жатыр бізді. Рахмет. 97 жылдан бастадым, 21 жасымнан. Міне осы уақытқа дейін 47 жасымда толдым. Жедел жәрдем станциясында жұмыс істеп жатырмын. Енді жедел жәрдем станциясында жұмыс істеуде өте ауыр, қиыншылықтар көп. Өйткені бәр жағдайда болуы мүмкін, жол көлік оқиғасы. Бізде енді облыстық жедел жәрдем станциясы болғаннан кейін біз әрқашанда бірінші, екінші, үшінші санаттағы шақыртуларға барамыз. Мерекелік шара Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясының дайындаған концерттік бағдарламасымен жалғасты. Ән айтылып, би биленді. Амина Құдайберген, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.
699. Бұл Алматы облысында алтын белгі еленген оқушылар саны. Көрсеткіш жаман емес. Жалпы мектеп бітірген түлектердің 5% осындай жетістікке жетіп отыр. Аптада олардың бір парасымен өңір басшысы кездесті. Салтанатты қабылдауда Марат Сұлтанғазиев 11 жыл білім нәрін бойына сіңіріп, үздік болғандарға алтындарын өз қолымен кегелеріне тақты. Биыл Алматы облысының мектептерін 12253 түлек бітірген, оның 699-ы алтын белгіні ақтап шыққан. Соның 21-і Марат Сұлтанғазиевпен кездесті. Жиында бас қосқан түлектер өз замандастарынан оза шауып, республикалық, халықаралық деңгейдегі білім, өнер, спорт жарыстарынан жеңімпаз атанып, облыс пен елдің атын шығарған жастар. Оларды облыс басшысы құттықтап, үлкен өмірге қадам басуларына сәттілік тіледі. Бүгін баршамыз үшін енді ерекше күн, ата-ана үшін бауыр еті, баланың бүгін қанат қаққан күні, ұстаздар үшін маңдай тері шәкірттердің биіктен көрінген күні, сіздерді облысымыздың жауынды, дарынды жас түлектері мемлекеттік қорытынды аттестаттан сүрінбей өтіп, осы алтын белгіні иеленіп, облыс жұрт жалпы өздеріңіздің ата-аналарыңызды, мұғалімдерді ғана емес, біздің жалпы облыс жұртшылығында қуанышқа бөленіп жатырсыздар. Сонымен тағы да құттықтаймын. Енді жас түлектерге, ертеңгі күнгі студенттерге жолда рақ болсын, армандарына жете берсін. Енді армандары сол біздің Алатаудай, Асқартаудай болсын. Жақсы. Оқушы үшін ең биік жетістік алтын белгі. Бұл күні омырауына алтын таққан түлектер балбұл жайнап тұр. Марат Елеусізұлы әрбірін жекелей құттықтап, сыйлықтарын қоса берді. Мұндай мәртебемен құрметке бөленгеннің бірі Еңбекші Қазақ ауданы Бәйтерек орта мектебінің түлегі Ақтолқын Қайыржанқызы. Ол болашақта өз өмірін журналистика саласымен байланыстырғысы келеді. Қазірдің өзінде түрлі басылымдарға мақала жазып жүрген жайы бар. Жиында ұмтылып шығып, жұлқынып сөз алды, алғысын білдіріп. Қолдаусыз кішкентай құстың да қанат қақпасы белгілі. Осы орайда жастарға түрлі деңгейде қолдау білдіріп, дарынды жастардың басын бір ортаға біріктіріп жүрген Марат Елеусізұлына ерекше алғысымды білдіргім келеді. Өзіңіздей аға буын өкілдерінің бұл ілтипаты мен қамқорлығы үлкен өмірге қадам басқалы отырған біз үшін болашаққа баспалдақ деп білемін. Әрбір жас түлектің жүрегінде туған елге адал қызмет ету, туған жердің түтінін түзу шығарып, балталаса да бұзылмайтын, бірлігімізді жоғалтпайтын ел болуға деген құштарлық пен кіршіксіз ағадал ниет жатыр. Тәуелсіздігіміздің тірегі, егемен елдің ертеңі ретінде сіздерге, мәңгілік елдің бір кірпіші болып қаланамыз, еліміздің даму жолына өз үлесімізді қосамыз деп сенім білдіреміз. Әкімнің сөзінше, бұл жастар облыстың алтын активі. Сондықтан да оларды жоғарғы оқу орнын тәмамдаған соң туған жердің өсіп өркендеуіне еңбек етуге шақырды. Кездесуде салиқалы да салмақты ұрпақ тәрбиелеп, тұла бойларына ұлттық құндылық пен отанға деген махаббат ұялатқан, терең білім алуына қолдау білдірген үшін ата-аналар да Марат Сұлтанғазиевтің қолынан алғыс хат алды. Ал ата-аналар балалардың алаңсыз оқып, сапалы білім алуына жағдай жасаған үшін өңір басшылығына алғыстарын білдірді. Ең басты бұл өмірде ата-ана үшін бақыт ол баласының осындай бір керемет үлкен жетістіктерге жетуі. Не деймін де, ата-ана үшін бүгін міне менің қуанышым қойныма сыймай тұр. Сондай бір үлкен мәртебе осындай сізбен кездесу болып отыр. Бұған жеткен де бар, жетпеген де бар. Енді мына менің қызым бүгін алтын белгісін облыс әкімінің қолынан алып отыр. Рахмет, облысымыздың дарынды жастарына қолдау көрсетіп, өміріне жол көрсетіп отырсыз. Марат Елеусізұлы, барлық ата-аналар атынан сізге алғысымды жеткізгім келеді. Жиында алтын белгі иегерлері мен ата-аналарына, білімді шәкірт тәрбиелеген ұстаздарға облыс өнерпаздары әннен шашу шашты, көңіл көк жиектерін одан әрі көтерді. Thank you.
Сонымен қатар жиналған оқушыларға Қонаевтың бас жоспарының үлгілері таныстырылып, қаланың болашақ бет-бейнесі көрсетілді. Жаңадан мынау Қонаев қаласына келіп отырған Қонаевтың болашағы, осы Қонаев қаласының көркеюі бүгінгі біздің алтын белгі егелері жас түлектеріміздің қолында екені ол анық. Өйткені мынау бүгінде осы Қонаев атамыздың кітабын, соңғы кітабын біз балаларымызға түлектерге сыйға тарттық. Осы халықтың бір Қонаев, Дінмұхамед Қонаев сияқты бір дана перзенті болсын, сол атамыздың әруағы қолдасын балаларымызды, еліміз амандықта болсын, осы мәңгілік Қазақстанымыз жасай берсін, оның ішінде Алматы облысы көркейе берсін деген үлкен бір өзіміздің арман тілегіміз, мақсатымыз бар. Алмат Хамид, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Жетісу облысында 42 ақпарат құралы, яғни аудандық, қалалық, облыстық деңгейдегі бақ тіркелген. Бар мен жоқты, жақсы мен жаманды, жетістік пен кемшілікті бірдей айтып, өңірдегі өзекті мәселелердің шешілуіне ықпал етіп жүр. Бақтан бағын тапқандар 28 маусым бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері күні. Ақпарат таратуда уақытпен санаспай, тәулікпен таласпай жүрген сала мамандарын облыс әкімі құттықтады. Қалтқысыз қызметте жүрген бірқатар үздік журналистке еңбек ардагері ақпарат саласының үздігі медалін құрмет грамотасымен алғыс хат табыстады. Салтанат сарайы бүгін 4-ші билік өкілдеріне лық толды. Дені ардагер журналистер. Оларды бұл араға тоғыстырған ортақ күн жыл сайынғы бақ қызметкерлерінің төл мерекесі. Дүбірлі думанға өңірдегі қалам ұстаған қауым тегіс жиылды. Журналистер жасанып, жайнай түскен, бәрінің көңіл күйі көтеріңкі. Журналистика жай мамандық емес, сөзінің салмағы да жауапкершілік жүгі де ауыр екенін баяғыда дәлелдеп қойған. Сол құндылығын әлі жоғалтпады. Жетісу жеріндегі бақ өкілдері тыңдарман, көрермен, оқырман қауымның талап үдесінен шығып келеді. Сала сарбаздарының еселі еңбегін облыс әкімі баса атап өтті. Шыншыл ақпарат, сындарлы ұстаным, мемлекет тұтастығы мен ел мүддесі алдыңғы орында тұруы тиіс деп ойлаймын. Бұл орайда облысымыздың бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, осы залда отырған журналистер, еліміздің жаңа идеологиялық мақсат міндеттерінің ақпарат саласындағы жүгін лайықты көтеріп, салмақты, байыпты жұмыс атқарып келесіздер. Сол үшін баршаңызға алғысымды білдіремін. Кезінде көрнекті қаламгер Шерхан Мұртаза арқалағаны алтын, жегені жантақ деп журналист қауымға баға берген еді. Қарапайым халықтың арман тілегін арқалап, сенімге селкеу түсірмей келе жатқан әрбірі бүгін төрде. Сол борышты өтеу жолында Жетісу облысында 42 бұқаралық ақпарат құралы тіркелген. Мерекелік шарада 17-сі құрметке бөленді. Оның ішінде ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің еңбек ардагері төсбелгісімен Жетісу газетінің тілшісі Нүсіпбай Әбдірахымов, ақпарат саласының үздігі төсбелгісімен Жетісу газетінің бөлім редакторы Айгүл Байбосынова, Вестник Жетісу газетінің бөлім редакторы Татьяна Демидова марапатталды. Сондай-ақ Қазақстан журналистер одағының марапаты ардагер Болатбек Бисултанға табысталды. Сондай-ақ журналистер күніне орай облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуына қосқан үлесі үшін бірқатар арналар мен газеттердің тілшілері құрмет грамотасын алды. Менің өзім ішінде өте бір қуанышты күн болып отыр. Облыс әкімінің қолынан еңбек ардагері медалін алып, мерейім өсіп отыр. Бұл үшін облыс әкіміне, барлық әріптестеріме үлкен рахмет. Биыл Жетісу газетіне 105 жыл. Осыған орай облыс әкімі Жетісу газетіне жаңа автокөліктің кілтін табыстады. Бейбіт Өксікбайұлы қағаз қаламын қуатты қару етіп жүрген ұжымға Джак G7 автокөлігін тарту етті. Бүгін әріптестеріміз жиналған салтанатты жиында сол 105 жылдығымызға орай облыс әкімі Бейбіт Өксікбайұлы біздің Жетісу газетінде мінекей темір тұлпардың ақ бозатының кілтін табыс етті. Бұл енді үлкен құрмет, үлкен қолдау деп есептейміз. Тек қана Жетісу газетінің бүгінгі ұжымына қолдау емес, бұл кешегі алаш арыстарына деген құрмет деп бағалаймыз. Бесен Құранбек атындағы журналистер үйінде де облысымыздағы ерен еңбегі сіңген журналистика саласының майталмандарын құттықтады. Облыс әкімінің орынбасары Рустам Али шарада ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің құрмет және алғыс хатын 7 азаматқа, облыс әкімінің алғыс хатымен 5, Қазақстан журналистер одағының құрметті грамотасымен 5 азаматты марапаттады.
Аялым Сантызбаева, Жасулан Шынгенже, Қайрат Қастырғанов, Жетісу арнасы. Қазақстан полициясына 31 жыл. Айтулы мерекені Жетісу облысында 2000-ға жуық тәртіп сақшысы атап өтуде. Бейбіт күнде ел тыныштығы мен қауіпсіздігін күзеткен полицейлер құрметке бөленді. Кеудесін оққа тосқан батыр ұмытылмайды. Халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтың құрметіне қалалық полиция басқармасында мемориалдық тақта орнатылды. Ел үшін жанын құрбан еткен полиция капитаны 2011 жылы Жамбыл облысында болған террорлық шабуылда өзгелерді құтқару үшін жанқиярлықпен қаза тапты. Кеудесін оққа тосқан полиция капитаны ел есінде мәңгілік сақталмақ. Ғазиз Байтасов 2011 жылы Тараздағы террорлық шабуылда жанқиярлықпен қаза тапқан еді. Ол қақтығыста денесі жараланғанына қарамастан лаңкес лақтырған гранатаны кеудесімен жауып, өз өмірін құрбан етіп айналасындағыларды өлімнен құтқарды. Құқық қорғау өкілдерінің кәсіби мерекесінде талдықорғандық әріптестері батырды еске алып, құрметтеп, мемориалды ескерткішін орнатып, гүл шоқтарын қойды. Ғазиз Байтасов ағамыз бүгінгі күні барлық біздің мына өсіп келе жатқан жаңа буынға, жаңа қызметкерлерге үлкен үлгі, өйткені халық қаһарманы. Сондықтан сол келешектегі біздің жас буынға, жас қызметкерлерге осы үлкен тәлім тәрбие болады деп ойлаймын. Әр қызметкер қай жерде жүрсе де өзінің патриоттық жаңа сезімі болу керек. Біздің енді жұмыс халықпен жұмыс жасағаннан кейін, қылмыспен күрескеннен кейін сондай әр қызметкерінің бойында сондай патриоттық сезім болу керек деп ойлаймын. Айтулы мерекеде елеулі еңбектері үшін қалалық полиция басқармасының қызметкерлері мен зейнеткерлері марапатталды. Оларға Ішкі істер министрлігі және облыстық полиция департаменті мен қала әкімінің алғыс хаттары табысталды. Жалпы Жетісу өңірі бойынша құқық қорғау органында 2000-ға жуық қызметкер бар. Былтыр Жетісу өлкесі Алматы облысынан бөлінбей тұрған уақытта жалпы 5000-ға жуық қызметкер болған. Жұмыстың ауқымы үлкен еді. Ал қазір қызметкерлердің саны азайса да жұмыстың ауыртпалығы жеңілдеген. Өлкеде маман тапшылығы жалпы 4-5%. Біз үшін мына облыстың атауы өзгергенменен жалпы біз мына материалдық жағдай бәрі өзіміздің қолымызда болды ғой. Сол жағдан біз көп жеңілдік болдық мына Алматы облысына қарағанда. Мысалы Алматы облысы бұрынғы өзінің атауымен қалғанменен ол кісілер жаңа өңір, мына Қонаев қаласында жаңа даже мына ғимараттың өзінен жаңадан бастады. Оның қасында бізде мына көп деген жеңілдік болды. Осы өңірмен бірге болған кездегі бір қызметкерге жаңа қандай руководящий қызметкер болды. Аудандағылар ол білінген жоқ. Аудандағылар олар Қайнагрузкамен отырды, сонымен қалды қазір. Осы жерде аппарат қызметкерлеріне мысалы сезіліп отты мысалы. Ол қазір иә 10 ауданға анализ жасаған қандай, не болмаса 20 ауданға анализ жасаған қандай. Жалпы екі өңірдің бөлінгенін өте бір жөнді бір шара болды деп есептеймін. Құзырлы орган өкілдерінің айтуларынша өткен жылмен салыстырғанда өңірде биыл қылмыс саны 20%-ға қысқарған. Әсіресе ауыр қылмыс жасау түрлері азайған. Мәселен, кісі өлтіру қылмысы бойынша былтыр 20-дан аса дерек тіркелсе, биыл 10-ға жеткен. Бұдан бөлек жыл басынан бері қауіпсіздікті күшейтуге қатысты жасалып жатқан шаралар көп. Жасөспірімдермен жұмыс істеу, зорлық-зомбылық сынды түрлі қылмыстың алдын алу жұмыстары жоспарлы түрде атқарылып жатыр. Нұржан Қасабулатов, Жасұлан Шынгенже, Жетісу арнасы. Жетісу облысы аграрлаймақ, өңдеу секторын өркендету мүмкіндіктерген жер қойнауы бай жер жәннаты. Өңірде дәнді дақылдар дамуда. Сарқан ауданы Қарғалы ауылы маңында дала күні өтті. Шараға республиканың түпкір-түпкірінен ғылыми зерттеу институтының өкілдері, Қазақстан фермерлер қауымдастығы, ауыл шаруашылығының тауар өндірушілері мен ғалым селекционерлер арнайы келді. Сарқандағы сорт сынау учаскесі 156 гектар. Мұнда отандық және шет мемлекеттердің 216 күздік және жаздық дән дақылдары мемлекеттік сорт сынаудан өтіп жатыр. Бүгінде сапасы жақсы, себебі әрбір өнімге ерекше көңіл бөлінуде. Яғни зиянды жәндіктерден сақтап, өнімнің өсуіне түрлі жұмыстар жүргізілуде.
бір күні, бір уақытта, бір мезгілде бір участка егіліп, соның ішінде мына 10%-дан көрсеткіші жоғары болатын болса, мысалы, өнімділігі, төзімділігі ауруларға, содан кейін біз оны тексеріп кеп, ала жаздайсын зерттеп, 2 немесе 3 жылдың қорытындысы бойынша біз қорытынды шығарып береміз де, міне осындай сорт осы ауданға бейімді, сол мемлекеттік реестрге міне осы сортты ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге пайдалануға болады деген шешім шығарып береміз. Дала күнде түрлі заманауи технологиялар келушілер назарына ұсынылды. Мәселе мына дрон Жаскен Жиенбаев атындағы ғылыми зерттеу институтынан келген биологиялық химиялық жолмен өңдеу жұмыстарын жүргізеді. Яғни құрылғыда орналасқан ыдысқа жәндіктерді улайтын сұйықтық құйылады. Адамның қолы жете бермейтін жердегі дақылдарға оңай залалсыздандыру жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік бар. Бүгінде институтта 4 түрі бар, әрқайсысы 8 миллион теңгенің көлемінде, дейді мамандар. Қазір көріп отқан модельдеріңіз бұл Т-10 моделі. Барлығының оның шығарылған жердері әрине Қытай. Бұның алдында фантом болды, басқа да түрлері болды, иби деген түрлері болды. Оның барлығы бар. Мысалы, егер де бізде өңдеу жұмыстары кішкентай ғана жерді алатын болса, мысалы, полян, онда әрине соған байланысты, мөлшеріне байланысты поляның біз өзіміздің дрондарымызды соған қарай подбирать етеміз. Аталмыш институт фитосанитарлық қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Бүгінгі дала күнінде зертханадағы жұмыстарын көрсетті. Қатарында тұқымдарды сауықтыру препараты бар. Себебі аурулардың дені тұқым арқылы таралады. Ал бұл құрылғы аурудың алдын алуға бағытталған. Мысалға қарап отырсаңыздар, мына жерде сауықтырылған, сауықтырылмаған, яғни обработанный, необработанный семенаны салыстыратын болсақ, екеуі айғақ кәдімде көрініп тұр. Мына жақта міне саңырауқұлақтық және бактериялық аурулар кең таралған, оған ынталандырғыш және фитоэкспертиза ең әуелі жасалынып алынады. Ол жерде қандай жаңағы микрофлора басым екен, соған қарай біздің ғалымдар күрес іс-шараларын ұйымдастырады. Семинарға қатысқан 70-ке жуық мекеме өкілдері Жетісудың табиғатына ерекше назар аударды. Әсіресе жер құнарлығына жоғары баға берді. Болашақта сортсынаудан оң нәтиже беріп, жақсы өнім алуларын тіледі. Сарқан ауданында бастау алған аталмыш шара республика көлемінде өтті. Енді Жетісу облысындағы жауапты мекеме өкілдері аудан қалаларды аралап жұмыстарын жалғастырмақ. Шалқар Нұрмұхамбет, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Аптада орын алған басты жаңалықтар осы, Жетісу арнасы қосулы болсын. Ал біз сіздермен дәл бір аптадан кейін қауышатын боламыз.